Әй, құдағи, менің ұлым ба тұрақсыз? Оның тұрақтылығы сондай, бірінші сыныптан 11-сыныпқа дейін үшке оқыған. Керісінше, сенің қызың шығар, чошаң чошаң етіп Астанадан ауылға келіп несі бар? Менің қызым дейді. Менің қызымда нең бар сенің? Кошмар! Менің қызымның мінезі ондай емес, өте жұмсақ. Біреу ұрса да, ұрсса да, үндемей тұра береді. Онда сенің қызыңның басы істемейтін шығар, біреу ұрысса, ұрса, үндемей тұра беретін. Менің баламда мін жоқ, құдағи. А вот сенің балаңда мін тұрмақ, ми да жоқ, түк жоқ. Тағы қандай қалауларыңыз бар? Менің қызыма мынаның баласының тыныштық бергенін қалаймын. Әй, не, құдағи? Ой, құдағи, мына донеріңіз дәмді екен, донер жейік. Сіз осы осындай жерлерді қайдан тауып аласыз, дәмді донерді? Ой, құдағи, көрші Сәлима осы жерді мақтаған еді. Қандай маған.